Трибуна басылымының бас редакторы Жанболат Мамай 2 айға қамауға алынды. Бұл туралы бүгін Алматы қаласы Медеу аудандық нөмірі 2-ші соты шешім шығарды. Жанболатқа заңсыз жолмен табылған ақшаның ізін жасыру бабы бойынша қылмыстық заң бұзушылық жасады деп айып тағылуда. Тіпті 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске салсақ, Жанболат Мамай Қазақстандағы Әбләзовтің жаңа сыбайласы деп танылған болатын. Ол Быта банкінде тоналған қаржының жартысын саяси қалам Трибуна газеті арқылы жымқырып отырған деген айып тағылып отыр.